кикбоксингшылары Португалияда ерлер арасында өткен әлем чемпионатында күміш жүлде иеленді. Дода қарашаның 17-сі мен 25-сі аралығында өтті. Онда әлемнің түкпір-түкпірінен 600-ге жоқ спортшы бақ сынады. Қазақстанның намысын 70 спортшы қорғаса, соның үшеуі солтүстік қазақстандықтар. Оның екеуі елге жүлдемен оралды. Данияр Жарасов 54 келі салмақ дәрежесінде 3 кездесу өткізіп, күміс алқа иеленді. Екі бойды отып, финалда бір бойға қарсыласыма, Ирландия қарсыласыма ұтылдым. Бірінші қарсыласым Кувейт 3-0 ұпаймен ұтып, екінші қарсыласымды Украинадан 3-0 ұттым. Жарыс өте жоғары дәрежеде өтті. Өз алғысымды өз бапкерлеріме айтқым келеді. Кабенов Дастан, Асқарбеков Асанали қолдап, көмектесіп отырды. Екінші кикбоксер Асан Асылбеков, ол да күміс алқа егері. 27 келі салмақ дәрежесінде 4 кездесу өткізген. Финалда түркиялық спортшыға есе жіберіп алыпты. Жігіттердің биіктен көріну себебі тынымсыз еңбекпен ерік жігер. Бұған дейін Данияр Жарасов Венгрия елінде, ал Асан Асылбек Түркияда өткен әлем чемпионатында жеңімпаз атанған. Жалпы Португалияда спортшылар 12 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен. Осы әлем чемпионатында біздің шәкірттеріміз Жарасов Данияр және Асылбеков Аслан күміс жүлдегер атанып, үйге аман есен оралды. Бұл жарысқа, әлем чемпионатына біз жыл бойы дайындалдық. Оқу жаттығу жиындарын өттік Шымкент, Тараз қалаларында. Және де осы жылы Қазақстан Республикасының чемпионаты болды. Соған дайындалып, сол жерде қатыстық. Қазақстанның кикбоксшылары әлем чемпионатында жалпы командалық есепте 9-шы орынға тұрақтады. Гүлден Сембаева, Олег Косинов, МТРК.